Бүгін жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың рухына тағзым етіліп, ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Оның Ленинградтық өрендерім атты өлеңіне 80 жыл толуына орай ақынның саябағында мәдени шара өтті. Ескі хрониканың кадрлары көрсетіліп, Жамбыл Жабаевтың мұражайына виртуалды саяхат жасалды. Жамбыл халықтың жоғын жоқтап, ерлікті, елдікті жырлаған ақын. Шығармалары әлемнің 40-тан астам тіліне аударылған. Бүгінде өлеңдері жатқа оқылып, өмірбаянан тағылымды сыр шертілді. Сол кезде бүтін елдің рухын оятты ғой. Сол әлі актуалды, әлі халыққа керек. Сол өлеңмен біз рухтанамыз. Сол өлеңмен біз фашизмге, тағы басқа да біздің елімізге, жерімізге көзін алартқан басқыншыларға қарсы тұруға жүрегімізді, санамызды оятады. Сондықтан жастарға беретіні көп Жамбыл атамыздың.